Елімізде 10 мыңнан астам тарихи ескерткіш бар. Солардың бірі Нұра өзенінің бойында орналасқан Бытығай ғибадатханасы. Бұл көне археологиялық жәдігер мәдени мұра бағдарламасы арқылы қайта қалпына келтірілді. Іші сырты жөнделіп, қайта көтерілді. Жібек жолының бойында орын тепкен ғибадатхана былтыр мәдени мұра бағдарламасы арқылы қалпына келтірілді. Бұрын келбеті ескі болса, енді өзгешеленді. Іші сырты әрленіп, тарихи орын қайта көтерілді. Ашылды, бұған өте көптеген кісілер, қонақтар келуде. Қарасаңыз, несі көркіне көз тоймайды. Бытығай деген кісінің өзі бұл сонда үлкен, алып денелі үлкен болған дейді. Аяқ сүйегінің өзі 1 метрге жақын болған. Қазақ даласындағы көне қалалардың ішінде сызба жобасы сақталған жалғыз мұра Бытығай ғибадатханасы. Бұл көне тарихи мұраны патша үкіметінің арнайы тапсырмасымен Орта Азия мен Қазақстанды зерттеуге келген Шахматов алғашқы сызба нұсқасында белгілейді. Оны 19-шы ғасырда Оренбург шекара комиссиясы біршама зерттеген екен. Саяхатшы тарихшылар Рычков, Татищев, Шангин осы Бытығай жөнінде көптеген құнды дерек қалдырды. Шоқан Уәлихановтың назарына ілікті. Академик Әлкей Марғұлан да кезінде экспедиция ұйымдастырыпты. Сол 74-ші жылдан кейін осы жерді қазбадан басқа әрмен қарай зерттеу жұмыстары жүргізу керек деп мен есептеймін. Астана қаласынан 120 шақырым жерде орналасқан Бытығай ғибадатханасына туристерді көптеп тарту керек. Сол мақсатта ғибадатхананың маңында этноауыл салу көзделген болатын дейді мамандар. Алайда бұл мәселе әзірге тек сөз жүзінде ғана қалып отыр. Индира Бегайдар, Мақсат Тастенбеков, Қазақстан ұлттық арнасы.